Assalamualaikumдер. Алдында сыр елі менен арыстан баптайдың несіне жалғасы қосуы. Енді бұл жерде қоса кететін Қожа Ахмет пенен Түркістан дейтін жердің солай қалай аталғаны соның бәрін айта кеттім алдыңғы стримде. Енді қазіргі таңда сол жерде қазанның да пайда болғаны, тай қазанның, оның кезінде Ермитаж қалып кетіп, бәленбай жылдан кейін қайтарып берген. Енді қазан дейтін қазақтың дүниесінде киелі зат, қазанды төңкеріп қоюға болмайды. Қазанның төңкерілген астан кестен болғанын көрсетеді. Және ендігі таңда бұл жерде ас пісірілмейді. Мына өлеттің несі тоқтады дегенді білдіреді. Қазанды қыз жасауына берілмейді. Көптен көп заттың ішіндегі сол қазан киелі зат жеті қазынаға кіреді. Қазан арыстың, ынтымақтың белгісі, достаток, благополучие. Единство семьи білдіреді. Сондықтан сол қазан деген сөздің өзінде қаз деген ұғым шығады. Ол қаз деген ұғым шыққаны басында темірді балқытып ыдыс аяқ болмағанда сол заманнан қазақтың дүниесі келе жатқанын көрсетеді. Және соның жаңағы бірде бар ас жасайтын ең мағынасы қазақтың дүниесі, адамзаттың дүниесінде ас екенін білдіреді. Сол сырнақ па, сырмен ме, көмбе деп береді қазіргі таңда. Сондай астарды кезінде жерді қазып, соған отты жағып, жер қызғаннан кейін астындағы шоғын көміп, үстіне асқазан, шекқарын асқазан шекқарын ішіне тағамды салып, су құйып, сыртына буы шығатын қылып, соны көміп, қайтадан үстіне от жағып, сөйтіп асты солай пісірген кезінде. Оны сырнақ деймі, сырман деймі, бірдеме деп айтады, және көмбе деп айтады, және балшыққа орап пісіретінде не болған, шоққа тастап. Оны жаңағы тарихта картошка мундири деп айтады. Енді картопты олай балшыққа орап пісірмегенменен, бірақ бері келгенде астардың балшыққа орап пісірмейтіні тоқтап, бірақ сол отқа қақтап пісіретін картоп қалып болғаннан кейін соны картошка мундири деп айтады. Жаңылыспасам мен енді бір мықтылар айтуы мүмкін, ана жерің дұрыс емес, мына жерің дұрыс емес, бірақ сол көнеден келе жатқан қаз деген сөзден шыққаны копай. Ан деген удивление, животное определение, монолит познание деген ұғым береді. Енді бұл жерде айта кететін зат, қазан деген сөз я парсыда, я арабтарда түп несі келмейді екен. Қазан деген сөздің қазып жатпайтындығын көрсетеді дейді. Арабта қадыр вообще отсутствует как корень дейді. Қазан көмбе дегеннен келеді дейді. Балшыққа көміп асу, былғап асу ма, балшыққа орап асу. Енді соның бәрін айта келсек, қазіргі таңда соны ақсақ темір няң қазанды жасатқаны, оны жаңағы Түркістанға қойғаны, Түркістанда қазақтың, түркілердің жер екенін көрсететін, соның бәрін белгісі. Енді сонда аяқтан
Так, нешінші аят? Тәубе сүресі 19 аят жазып түсіріпті. Ол түсіру себебі Меккеде арабтар су сатыпты қажылыққа барғандарға. Соған қазақтың баласында су сатпас түгіл асты да біз тегін береміз. Біз сондай жомартпыз деп сондай нан қазанды жасағаны және сондай соғазанға жаңағы жазғаны. Бірақ ол кәдімгі Құрандағыдай жазылмаған болып тұрған сияқты смыслы. Той показал истинную щедрость кочевников, так как крышити восторгались тем, что поили за плату водой паломников. Водой считая это благим делом дейді. Ал енді жаңағы сүреге көшейік. Аудармасы мынандай. Мынау жаңағы орысша мағынасын оқып бердік. Сендер сусындандырушы скобка қажыларға су берушіні және харам мешіттің Меккінің абаттандырушының Аллаға және ақырет күні иман келтіргендерменен тең санайсыңдар ма дейді. Су сатқандарды сол мешіттің басында тең санайсыңдар ма дейді. Аллаға және ақырет күніне иман келтірген деп. Енді оның жаңағы Қалифа Алтайдың аудармасын менен келтірсек, сендер қажыларға су беруді және харам мешіттің жөндеуді немесе күтуді, Аллаға ақырет күні иман келтіріп, Алла жолында соғысқан, скобка күрескен кісінің амалы менен бірдей көресіңдер ме дейді. Бұлар Алланың қасында тең емес. Алла зұлым қауымды тура жолға салмайды дейді. Ана жердегі мағынасы мен мына жердегі мағынасы кішкене бөлектеу болып көрініп тұрмаған, бірақ енді оны өздеріңіз зерттеп біле жатарсыңдар. Сондықтан Қожа Ахмет Яссауиде кесенесін салғанын ол түрік мекенін көрсеткені, және сондай мынақта түріктер тұрады, сіздерден бөлектегенін білдіреді. Оны алдыңғы неде айтып кеткенбіз. Оған қосымша қазақ даласында сондай қонақжайлық үлкен құрметпенен қарсы алатындығын көрсетеді. Бірақ енді ана Российский империяда царь пушка болды, бізде қару мықты деген ұғымменен нәм пушка салған, бірақ ол қолданысқа келмеген. Ал біздің Тайқазанда енді бір деректерде ас пісірілді дейді, бір деректерде пісірілмеді дейді. Но негізі мен ойлаймын пісірілген шығар деп. Сондықтан әр ұлттың өзінің несін, мінез құлқын, келбетін көрсететін және үлкен сондай атрибуттар. Ал осыменен болдық. Толық айтылса құп, толық айтылмаса толықтырып аларсыңдар. Келіспейтін жерлерін жоққа шығарарсыңдар. Ал сау болыңдар.